Не істеп жатыр екен? Не? Уш! Ох! Ей, кім жарды менің үйімді? Ей, ей, кім жарды менің үйімді? Ей, Ей, ана не болып қалды? Ебать, Ей, кім ана көрпесі бар? ей, менің үйіме не болды? Өлә, мына жерде жарты үй жоқ. Ей, ей, тоқта, нуб. Ей, Ассалаумағалейкум, братан, қалайсың, басам? сен Жазаң ба заман жарған? бауыры. Сен ба жарған ананы? Жоқ, братан, бағана бір кеңкелес келді да, жарып Жоқ, тастап жоқ, мынандай. өтірік, өтірік айтпа, Братан. өтірік айтпа, мен сені көрдім, мен жуынып отыр едім, ей, тоқта дедім. Оружие Сені ұрам қазір. Қал көрсетемін, братан. Оружиені бере тұр да, братан. Жоқ, жоқ, ешнәрсені сен көрсетпейсің. Қазір 3 секунд берем, қашпасаң мен сені қазір ұрып Е, өлтіремін. братан, біреу келді да, ана жерде келді да, ана. Пах етіп жара Ей, салды ғой. ей, сен деген, ей, Братан, братан, Ей. тиіспе. А, братан. Мана, мотоцикл деген өте жынды екен, ә? Кәдімгі черный волк деп қойып, пизда. Ух, нуб не істеп жатыр екен, оның жалғыз өзін қалдырған вообще опасный негізі, ё-моё. Так, ей, о, анау. мен Братан, қазір қой. полицейскийлерге звондаймын, е. Жоқ, братан, Серьезно қойшы. айтамын. Қойшы, Мен сені- братан. Мен сені қазір тюрьмаға. Ей, Қойшы. ей, не істеп отырсыңдар? Е, б. Е, Мынау сен досың ба мынау? Иә, е, Ринат, неге ол менің үйімді жарып жіберді? кәне сенің үйің. РПГ-мен. Әне, ана жердегі үйді. Қара, базукамен. Әне, қарасай. Міне, міне, қара, стенаның жартысы жоқ. Қара, не то что жартысы, почти бүкіл үйді жарып жіберген, қара. Немен жарды? Қойшы, Немен жарды? РПГ, Кәне, базукамен, кәне базукамен. маған жарды. берші. Ол базука менің қолымда емес, бірақ қазір. Нубик сенде бар ғой, по-любому. По-любому бар сенде. Е, нубик, кәне қандаймен жардың? Е, А, намен жардың ба? бермейсің. Е, Ей, сендер қуасыңдар ма? Неге атып атсыңдар? Е, на базука ма или андай жасыл базука ма? Берші кәне ана жасыл базукаңды. Сонда мен аттың ғой анау. Намен үй жарамайсың ғой вообще. Е, кә Иә. күте тұрыңыз, е, жауап берем. Все, все, все. мынамен жардым ғой. А, әкел. Ишак, бұл Е, мынау мен саған бекер бердім мынаны. Атып жіберейін ба өзіңді? Е, кешіріңіз, е, біз қайталамай түсіп кеттік. Жоқ, жоқ, ондай болмайды, е. Ринат, тоқта, мен полицейскийлерге звондауым керек, е. Ей, ей, қандай полицейский? Е, Е, көттен серьезно айтамын, қысшы, мына как он? нубты. Не де, айта Мына бер. нубты, мына нубты мен түрмеге отырғызуым керек, болмайды мынау. Қумаш? Қарасай, Қумай, жынды серьезно ма? айтамын. Е, Ей, кім кетейін? төлейді енді мына үйімді? Білмеймін. В смысле білмеймін? Ей, тупой, Мынау сенің бергеле. досың ғой? Ей, ей, Братан. шық дедім. Е, болды, мен полицейскийлерге Е, звондаймын. е, тоқта, тоқта, жүрсе, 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 жүр, жүр біздің үйге. Жоқ, жоқ, ешқайда Ей, жүрмеймін. жүр. Алло, Ей, ей, ей. алло. Все, Братан. все, все, ал Жүр, кеттік. Маған ақша беріңдер енді. Ей, Бұл. мәш, ақшам мен бай қалып тастадым ғой. Ей, екеулеріңді деген мен серьезно айтамын, түрмеге отырғызамын сені де және де мына нубты да. Братан, менде көп ақша бар, Е, мә. жүр, Мә, жүр кеттік, ей. Мә. Е, жаңа жүріп отыр, кіріңдер ішке. Кір, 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 кір. Чё там не Менде, менде Ей. ақша бар, маңдар. Ей, Керек емес. ей, ей, көрші, көрші, ей, ашуланбасай. Енді кішкене бір бәле қылып шешу керек та. Біз де осы жаққа енді келіп тұрық қой. Енді Е, в смысле ол ебать. қазір? Ой, ебать. Басы Е, кетті. РПГ-мен, РПГ-мен жарып жіберді үйді, түсініп тұрсың ба? РПГ-мен деген адамдарды өлтіреді, білесің ба? Добронды берші, братан. Айырып тастайсың мынау аними, аними. Е, тупой, е, тупой, сені білесің ба? Түрмеге алып кетеді. Түрмеде не істейсің? Сен ол түрме деген лагерь емес саған. Е, қазір мен фотоға түсіріп алайыншы бұны. Е, кел, кел дедім, так. Түсін, болды, түсіріп алдым. Е, болды, е, сен. Е, болды, ей, Мен қазір кешіріңіз, бүкіл- жыны ма? Серьезно айтамын, мен қазір звондаймын. Так, Е, братан, звондаймын. төртін мә. Чек, по рукам, чек көреміз. По рукам. Е, в смысле сен сол по рукам деп тұрсың, сен базукамен үйді жарып жібердің, түсініп тұрсың ба? Сен түрмеге сразу кетіп қаласың. Е, болмай ма не, братан? Е, енді бір жолға Болмайды, кешіріңіз, мен ма? сендердің Тамақ беремін. Жоқ, е, Жеп ал. ондай тамақтарың керек емес, мен деген бомж емеспін сендерге. Серьезно айтамын, мен сендердің Ай. үйлеріңді жарып жіберемін қазір мен. Е, тупой нуб, Е, тупой нуб, Қандай сен еді неғып бізде? жарып жүрсің ол оның үйін вообще? Так, болды, мен қазір полицейскийлерге звондаймын, кетіңдер. Е, короче, Болды, үйіме қайтайын. Е, жүр, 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 жүр. Ей, мырза, мырза, Е, атың кім? Ау, не болып Ей, қалды? нуб, Не болып микрофон, қалды? ей, микрофоннан алыс сөйлеші, нуб, дауысың мал болып жатыр сенің. Болды ма? Не болып қалды? Иә. Е, басқаша шешуге болатын шығар енді. Иә, Давайте мына маған Кока-Кола. ақша бересіңдер, 1000 доллар бересіңдер и мына үйді өздерің жасап бересіңдер. Е, осы менің проблемам емес, мына тапок қой, тапок кінәлі мынау. Жақсы, жігіттер, мен кеттім. Ей, болды, мен қазір, Ринат, ренжіме енді, сен ютуберсің, мынау бәрі, мен қазір полицейскийлерге звондаймын, ал. Не Ринат, а А, Бок. А. Е, Бок, нуб, мен тупой. Ей, тоқташы. Е, Е? басқа амал жоқ па бізде? Вообще ақша жоқ. Жоқ, екі амал бар. Бірінші, сендер ақша бересіңдер, либо екінші, мына нуб тюрьмаға барады, түрмеге отырғызамын. Үшіншісі ше? Үшіншісі, осы ауылдан сендер кетіп қалуларың керек бір Ауыл күннің емес? ішінде. Біз қалада жүрік қой. А, ойбай, қаладан. Мен мынау миым деген ашып кеткен, мына стенамды жарып жіберді, енді не істеймін мен? Е, Не кеш қарап батып тұрсың? бара жатыр ма, не болып кетті Е? өзі? Братан, конкретно все, маған 10 000 теңге бер, конкретно үйіңді әдемі қылып. Стройщикпін ғой мен, ебать, мына. Е, ужбек. Лайм. Жаллап деп, жаллап, жаллап қайсы? А? Е, қойыңыз, е, ондай жоқ. Е, болды, мен Е, полицейскийлерге звондаймын. е, Номер қандай еді? Е, оны мына нубты алып кетші. Е, нуб, бар, ана лагерьге барасың, дай, құры. Е, 100, давай, давай. 102. Е, Так, братан, мен болды, лагерьге құрыңдар бар, мен үйіме барамын. Не істеп жүрсіңдер? Е, е, тапок. Кетші, нуб, саған вообще істеуге болмайды екен жағын. Кетпейші, тоқта, тапок, тапок. Папа, папа. Ана, Ойбай, көрші, а, папа мә. емес екен. Е, тупой нуб, сен неғып мен ғой қиналып жатқан мына жерде? Сен даже, сені түрмеге алып кетеді, мен емес, білесің ба түрме деген не екенін? Е, короче, тапок. Мен дым кінәм жоқ негізі. Короче, үйде жатқам, короче, ше. Ұрма. Короче, үйде жатқам, короче. Бір кез азанда тұрдым да, короче, жолда кетіп жатқанмын ғой, анау өз өзінің үйін жарды, сосын, короче, менің үйім жарам да қорқытты да ше. Ей, тұр. Сосын, короче. Көрші қаяқтан, көрші? Е, оған барма, ол мойындамайды по-любому. Е, не болып қалды? Ей. Құрыңдар, Ама, мен сендерге жоқ, айттым жоқ. ғой уже, бір рет айттым, құрыңдар дедім осы қаладан. Ой, еба. Е, кеттік, қаладан кете салайық. Е, үйімізді не істейміз сонда? Үйлеріңді маған бересіңдер пока что, енді мына стенаны сендер жарып жібергенсіңдер, маған Е, онда өздеріңнің үйіңді үйлеріңді е, бересіңдер. үйіңе қарашы, онда до конца жарып жіберейік. Ей, Сол. болды, мен полицейскийлерге звондаймын. Ей, Алло, мә, алло, мә, мә. алло, алло, А, полиция. туп, туп, Алло, қаш. полиция, мына жерде екі бала менің үйімді жарып жіберді, біреуі Кет, кет, нуб, кет, екіншісі деген ютубер. Так, адрес, ол Нью-Йорк, 24, проспект Нуба, вот соған келіңдер. Так, болды. Е, тоқтаңдар дедім, қазір видеоға түсірем. Ей, Тоқтаңыз, тоқтаңыз. тоқтаңдар дедім. Тоқтаңыз, біз бәрін береміз, қорықпаңыз. Ай, тапок. Ей, нуб, бері кел. О, братан. Бері кел, ей. Қасыңа отыруға бола Тапок, ма? братан, айта бер. Жоқ, болмайды, братан. Болмай ма, не? Бұл, бұны маған папам алып берген ғой, өзің айда, өзің жеке айда, ешкімге айдатпа деген ғой. Мақұл, менде басқа не бар? Короче, мырза, в общем, біз кетеміз мына жерден, полиция шақырмай ақ қойыңыз. Иә. Все, давай, давай, сендердің Давай. үйлерің менікі. Сары Ей, жүн, ей, давай. тоқта дедім, ей, тоқта дедім. Қаш, давай. Ей, О, сол жаққа, сол жаққа. Тоқта дедім. Сол жаққа кеттік. Ей, тоқта дедім. Қаш, Тоқта қаш, дедім. қаш, Ей, қаш, қаш, қаш. ей, ей, мыналарың деген. Қаш, нуб. Қастым, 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 братан. Кеттік, бас. До конца түрде жылтығанша қаш, братан. Е, өзіміз жарып жіберген нуб, не істейміз? Анау жылап қалды ғой. Е, тәпік, сен отморозок екенсің ғой, е? Тоқта, сен, нуб, осы жақта күтші мені, мен барып келейін. Е, мырза, өз үйім жарып жіберіп. Е, қаяқтан? Ей, бері кел, ей, мырза, жарып жүреміз, ренжімеңіз. В смысле, мырза, ей, тоқта дедім. Тоқтай, мен саған ақша беремін, в общем. Ақшалар керек емес маған. Сендер екі үйді жарып жібердіңдер, тупойларсың, керек емес бұл. Ей, на ақшамен, білесің ба, Дубайға барып келесің. Все, ладно. Ала берейін мына ақшаны. Опа, опа, давай тағы да. Все, Тағы да міне, беруім болды. керек. Давай тағы да, тағы да. Ей, тағы ма? Тағы да, е, е, е. Тағы, е, тағы, давай, давай, давай. О, болды, мына ақша жетеді енді маған. Мә. Болды, енді осы ауылдан кетіп қалыңдар, либо полицейскийлерге звондаймын. Тоқта, Давай, күте мен тұр. саған До конца жарып 3 жіберейік. секунд берем. Ей. Қуасыңдар ма? Енді до конца жазып жіберейік та, біздің өзіміздің неміз ғой. Сізге ақшаңызды бермеу главное. Все, болды, давай. Мал екенсің. Е, ақшаңды бердім ғой мен саған. Все, кеттім. Е, нуб. Ақтасын. Е, Е, қара, мен ана екеуінің шашында бір біріне жалған мотоцикл шықты. Кеттік, екеуміз де отыра аламыз енді. А, мен алдына, мен Тоқта, е. Иә. Тұр, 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 мен алдына тұрайын. Давай, шығып кел. Ой, все. Бар, кеттік. Е, нуб, е, жарып отыр, е. Е, е. Ей, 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 е, қаяққа барамыз енді, нуб? Белің жұмсақ екен ғой, е, тәтті. Ей, кетей. Боласың ғой, ойбай, анам, ойбай. Е, қаяққа барамыз, нуб? Білмеймін, кәдімгі кафеге барайық, кафе, ойбай, кафе емес. Кетші, қайда кафе? Ойбай. Қолыңда бір тиын жоқ. Короче, мына ауылдан шығамыз, басқа амал жоқ. Басқа жаққа кетеміз а? Е, басқа Кеттік. жаққа Мальдив кетеміз. аралдарына барып демалуға тиесіліміз біз, кеттік. Мальдив аралдары не істейді, тупой? Қаладан шығып алайықшы бірінші. А, давай, давай. Е, короче, ше, бізге бір ауылға бару керек. Е, ба, анау тартпа. Е, ничего, нормально. Давай. Е, ана екі үйді жарып кеткен ғой, бірақ мә, мен оған көп ақша бердім, прикинь. Ебать, отморозксың екенсің ғой сен, ебать. Тупой. Ой, Оның үйінде короче, ана. ең бар адамды косякқа тығып. Е, бәрібір маған конкретно сен ақтан ғой кетіп жатқан, мен көтімде көк тиын жоқ десе. Еп. Саған ғой проблема, бәрі кайф қой маған. Ох, қой, жүр ғой. Е, ана адамның қарғысы саған кетті, маған емес конкретно. Е, жоқ, оның ешқандай қарғысы емес, уже не істеп кеттік қой. Еба, ана пляжды қарасай. Е, все, кеттік. Е, все, біз қаладан шығамыз, короче, ауылға кеттік.